Ассаляму алейкум, мухтарам иллятешлер, сіз Татарстан, яңа ғасыр каналын қарайсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиеда Илдар Қиямов. Студия біздің бүгінгі мухтарам қунағы Туфан Миңнулин есіміндегі Түбән Кама Татар Дәулет Драма Театрының баш режиссері, Татарстанның атқазаңы сәнғатшіліклісі һәм халық артисті Марсель Сәлімжанов есіміндегі Дәулет премиясы лауреаты Рүстәм Ғалиев. Хайырлы күн, Рүстәм әфенді. Хайырлы күн, хайырлы кешілер. Қазанға келуіңіздің бір көркем себебі бар. Аллаһы берсе, бүтін театр коллективін 13-16 март күндерінде Қазанда көрешек біз. Тамашашыларға нендей спектакльдер көрсетілешек? Қазанға келуіміздің үшін енді һәр уақытта да нендейдір бір емтихан формасы. Ол Қазан тамашашылары алдында шығыш жасау һәм Камал театры бинасында өзі біздің бірінші премьерамыз. Ол Нәбилә Гүмәлдинова әсері бойынша қойылған сиқыршы спектаклі. Бұл спектакль әлбетте енді халық көңіліне енді кірген әсерлерінің бірісі, шынки Нәбиләні бік жаратып оқыдылар ғымыр бойына халық. Біз әлбетте аны премьер етіп ойнаяшақ, біз Қазанда, шынки әл шықтығына яңа айылда, хәм біз бұл спектакль білен, өзі біздің гастролер бізін ашып жіберәбіз. Біз бұл жауаплық білен. Аннан сын, екіншісі біздің классика, біздің Островский. Островский енді мұна көптен біздің театрдың ішімізге кірген еді Островскийні қою. Хәм ол барды, өзінің уақытын кетті, хәм мұна келіп шықты. Хәм туды барлыққа келді, өзі біздің Яңаша, Түбән Камыша. Хәм біз аны да Қазан тамашашыларына тәкдим етеміз Островский. Үшінші әсері біздің дүния классикасы Шыңғыс Айтматов әсері бойынша қойылған Анам Қыры әсері. Бұл әсер енді біздің данлықлы ұлтсыңғы жылдарда өзі Тантана премиясында алды біздің лучший ең жақсы қатын-қыздар рөлі бізде өзі бізде. Анарсың біз бік көп фестивальдерде болдық Қазақстанда, Қырғызстанда, міне жеңілдер яуладық Қырғызстанда, әрі жаңағына қайттық биылғына Қырғызстанда біз зор фестивальде қатынашып, Ортарда фестивалінде қатынашып, анда ең жақсы қатын-қыз рөлі деген мақтаулы есім алып қайттық Шыңғыс Айтматов бойынша. Үшінші әсері біз енді біздің әкият, ол Қар орманы аша. Бұл әкиятны енді менің баш арқылы көптен өткен еді. Өзім қағазға түшірдім, яздым деп аталайынды. Шушы әкиятіні енді яш режиссер Юрий Павлов сәхнәләштірді. Хәм біз мұны да алып келебіз. Өзі біздің үшін ке ол біздің Тұқайымызға бағыштанған Қар орманы аша шын әкият. Ол балалар ішіне деп аталмай әлі, зорлар ішінде. Бұл Юрий Павлов деген режиссер, ол сізде ішлей ме әлі шақырылған кіші ме? Ол біздің артистіміз, яш артистіміз. Біз ол әкиеттер қоя бастады. Әкірін бірнеше әсер қойды енді. Міне қазір бұл әсеріні де ол аңа қойдырдық. Ол матургын аны шығарып келе, міне алып келеміз аны да. Анасын енді үшінші, әйбір біздің есім драматург Туфан Миңнулин есімін ерте, әлбетте біздің репертуарымызда Туфан Миңнулин әсері әр бақытта да болырға тиеш. Ол нәрзірі спектакль. Анан келіп мына өзіңіздің репертуарыңыз шақты кең. Мұнда дүния классикасы да бар, балалар үшін әсерлер де қойылған. Міне бұл менің ойлауымша өзіңізді де сүйіндіре тұрған бір әйбірдір, шынки мұның үшін бетінде театр коллективінің әзірлікті болуы керек. Әлбетте, әлбетте, міне тілесең ішік репертуарыны құрып болмай. Аның үшін мақсус өзіңнің театрыңның, біріншіден театрыңның өзіңнің барлығын тұясың. Шушы театрының барлығы ішінде міне еңдегіне қарайсың бетенді, балың бар ма, сенің майың бар ма, бәрәңгің бар ма, итің бар ма, жармаң бар ма. Шының шекелі театрының ішінде де бүтін әйбіріні қарайсың. Материалдан шығып іштейсің, сенің артисің бар ма. Бұл рөліні тартырдық, артисіңні әзірдеп жеткірдің мәлі сен. Міне, мысалы сен Островскийні қоясың. Островский бір нәсіз қыз Ларисыны ойнарлық, сен артистің бар ма бүгінгі сікінде? Ол артистке әзір ме бұл рөліні тартырға? Я болмаса, міне, секіршіні ойнарға. Секіршіні ойнарлық артистің бар ма? Міне, бұл әйбірлерге келіп жетерге керек театрының. Тілесен шықтыттым да міне шушы әсеріні қойдым түгіл. Алдан әзірленесің бұл әсеріні қойарға, хәм еллар бойына аны башыңда ертесің, хәм еллар бойына шушы артистіні өзіңнің дүнияң арқылы кірті бітіресің шуңа. Міне мен, мысалы үшін бүгін тұтып алдым да, мен бұл әсеріні қой алмайым, алай болмайым енді. Міне мен андай режиссер түгіл. Мен алғаннан сыңа бірнеше жыл башта жүрейік, бір 6 жылда кетерген бұл, 7 жылда жүрген бұл, 10 жылда. Міне Анам Қыры бір, мен Анам Қырын енді мұнан 25 жылдық қиялым арқылы қоярға татынған ем шул қатылы.
Хаманда булмады, хаманда булмады. Менә сихерче дә шулай үзләрдә. Шундан да бу турыда алгар табада сөйләшербез. Менә актерлар, артистлар, кадрлар турында сөйләшә башлагач, менә актерлар составын һәрбер театр үзе өчен студияләрдә укытып-укытып әзерләп ала бит инде. Сездә дә шундый практика кулланыламы? Әллә үзләре кемнәр килә шуларны алып каласызмы дигән шикелле? Беләсезме, төрлечә уйлап куеп була. Төрлечә студияда укыталар, махсус та укыталар, театрларда. Ләкин менә бездә бер курс чыгарган идек вакытында, Рөстәм Әнвәрович Фатих бер курс чыгарып карады шундый практика белән. Аннан менә берничә безнең артистыбыз эшли ул практикадан. Ләкин минем уемча, менә дәүләт шундый уку нәләр тота бит инде безнең әйтик театраль училище, аннарысын культура институты тота, анда кадрлар әзерләүчеләр бар. Бу эш белән шөгыльләнергә тиеш укытучылар, махсус укытучылар, театр сәнгатен бик тирән тирәнтен белүче, тәҗрибәле укытучылар укытырга тиешләр, һәм әйбәт кадрлар алар әзерләп чыгарырга тиешләр. Аннан килеп менә берничә ел элек без бу турыда сөйләшкән идек инде безнең тапшыруларыбызда. Сезгә Бурчак театр студиясе дә тәкъдим ителгән иде, ул күркәм генә эшләп тә киткән иде. Бүгенге көндә аның хәле ничек һәм балалар репертуары ничек кирәк? Тукай әйткәндәй, бик авыр хәл, тәңкә түгел бит дигәндәй, шуңа күрә ул бүгенге көндә бик авыр хәлләрнең берсе. Менә балалар студиясен эшләтү, бүгенге көндә балалар театрын барлыкка китерү, балалар өчен махсус спектакльләр кую бик авырлашты, бик кыйнлашты. Әлегә хәтле әле бездә бик күп спектакльләрне куядыр идек тә, балаларга уйнап йөридер идек. Хәзер менә татар балаларына урысча сырыйлар. Спектакль безгә урысча кирәк диләр, татарча, татар спектакльләрен алмыйлар. Менә нинди бер ниндидер бер киртә килеп басты. Менә русча булса алырыйк, без сезнең балалар спектаклен диләр. Татарчага без бигүк генә бетермибез диләр. Безнең без бөтен балаларга да бер тигез кирәк. Менә шушындый бер әйбер килеп басты, бер әфәт, бер 3-4 ел дәвам итә инде бу әфәт. Ничек мин минем башыма да сыймый, аңламыйм да, күпме Татарстан эчендә яшәп, күпме татар балалары бар. Юк, рус спектакльләре булса, рус балалары булса, җырлап үтә. Менә шушы мәктәпләргә урыс спектакле булса җырлап үтә. Бу бер ниндидер бер авыр әйбер килеп басты. Әлбәттә без моңардан тукталып тормыйбыз. Без бу әйберләрне дәвам итәбез. Татарча спектакльләр без әлбәттә русча уйнамаячак без инде бер кайчан да. Чөнки драматург Туфа Миңнурин исемендәге театр ул җылга басмас. Мин үзем исән вакытта ниндидер бер урыс әйберләре кертмәм, чөнки аның өчен рус театрлары бар, бик күп рус театрлары эшләсеннәр. Безнең татар балалары өчен татар спектакльләре, татар әкиятләре без чыгарып киләбез, елына икешәр, өчәр спектакль, без һәр вакытта эшлибез. Күпме бала бар, шул балага без күрсәтәбез татар балаларына. Ләкин менә шуңа күрә, менә шушы әйберләр туганга күрә, урысча күбрәк сорыйлар. Әйе, менә Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театры гастрольләргә еш чыгамы? Кайсы төбәкләрдә булганыгыз? Кайтып та кергән юк. Кайтып та кергән юк. План да зур бит. Хәзер задание дигән әйбер бар. Бик күп спектакльләр, 250-дән артык спектакль уйнарга кирәк. Тамашачы 30 меңнән артык җыярга кирәк. Һәм аның тамашачы, болар барысы да инде безнең әлбәттә дәүләт театры булгач, без моны эшләргә тиешбез. Һәм без шуны эшлибез. Без шушы заданиене планны тутырабыз. Елына без 4-5 спектакль чыгарырга тиешбез. Яңа спектакльләр без алар өчен дә эшлибез, чыгарабыз. Безнең болай планнарыбыз тулып бара. Бу әлбәттә бүгенге көндә безнең театр ремонтта, ремонтка ябылгандан соң без гел гастрольдә кайтып та кергән юк, гел гастрольдә тутырабыз планнарны. Шуңа күрә бу очракта инде әлбәттә күбесенчә авылларда, без болай да гел авылларда инде авыл театрлары бит инде без авылларны күбесенчә театр сәнгате белән үзебезнең авылларда йөрибез. Хәзер инде кайтып та кергән юк шунда. Ситилкәләргә дә чыгабыз шунда. Мәскәү Ленинградына да кагылып алабыз шунда. Шунда Төркиясенә дә барып кайтабыз. Шунда Казакстаны ни бу да шу яклар инде шулай җиргәләп тә алганбыз без. Аннан килеп сезнең Тинчурин театрында куелган Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр әсәре дә бик зур нәрсә дип әйтик, резонанс тудырды.
бүйік тәнқидшілер тарапынан оңай бәйеленген еді. Оның үстінде неше кішілердіңіз шақтығына қатылаулы сәрбет енді ол. Һәм сіз анда нендедір қызықлы механизм бар ойлап таппансыз. 90-шы жыл ел батып бара бит, 90-шы жыл батып бара жилкәнсіздер. Сам енді Тинчурин енді өлімсіз драматург ол. Ол бүтін уақытқа да бара тұрған драматург. Ел бит жилк барырға, қоя барырға білмеген уақыт. Қибыласыз. Қибыласыз уақыт. Қоя барырға. Қибыла қойсы яқта. Міне шул уақытта жеткенсіздер. Менің үстімде тұра қоясым кіне. Өзімнің театрымда қойып болмай. Шынке, әлі менің театрым кішкене. Шуны қадар зұр әсәнді жеңіп шығарға. И шынды өзімнің фикірлерім, ойларым туды. Шуны қоярға. Хәм тәкдим еттілер мені қырас шушы әсәріні, Тинчурин театрының шушы әсәріні қоярға алындым мен. Мен аны батып бара тұрған қарапта, қоям, қарап батып бара, қайсыдыр бір яққа кетіп бұла, ләкен жилкенлер, жанғанлар, жығылып түскенлер. Кішілер жилкенлеріні көтерге тиіш, анда ұрқия жилкенлер тігіп отыра, анда менім шулай, шунлар да баса. Жилкенні көтерселер бір жаққа кетерге мүмкіндер, но жилкен көтеріші табы жоқ дегенде. Жилкенсіздер мен шымнан шығып, мен батып бара тұрған қарапта қойдым. Анда бір жерде ақша ойнайды, бір жерде шимадан, дәулет өзі, даже символик ішінде мен шимаданды қойдым, ақша шимаданы. Аунап жүрі бір жақтан, бір жаққа, бір жақтан символика. Дәулет жоқ, дәулетшілік аунап жүрі. Шушы уақытта мен ол жилкенсіздерін шығардым, һәм аңа әлбәтте ол спектакль шушы батып бара тұрған қарапта қойып, ил қарабын жил сіре деген не арқылы аны бүтін депутатлар состав қаралды келіп, һәм бүйт матургына өздерінің фикірлерін жеткіргенлер еді, театр тәнкетшілері де өздерінің матур сөздерін жеткіргенлер еді. Бұл әлбәтте кімнің матур сөз жеткіруде түгіл, біз шушы мезгілде, шушы уақытта елінің жилкенсіз уақытында біз шушы әйберіне қоялдық. Бұл Тинчуринге бік зор мәткея болды. Хади Такташның мені жер ұлары трагедиясы ол әлі де репертуарда бар ма? Әлі енді? Жоқ, ол қазір енді біздің репертуарда Айдар мәрхум өлгеннен соң түрті біздің бік матур артисіміз бар еді. Ол жол халекатіне әлі бетінде әнісі, әтісі, алар бір машинада вафат болғанлар еді, шыңнан бері енді біздің жерулары жоқ. Лекен мұнда записта бар, ол сақланылды. Ол біздің шыңды шыққан спектакльлерінің, кішті спектакльлерінің бірсі еді. Калмар Яғы театр фестивалі, ол бақыта бік зұр фестиваль бар еді. Онда біз 4 номинацияда жеңіп шыққан едік. Хәм мен ашул әсеріні қойған үшін Дамир Сиразиев премиясын бергенлер еді. Ол бік күшті болып шыққан еді ол әсер. Оның күші бүгінде бар. Мені бік көп трагик бақиғалар үлде болған вақытта шұл әсеріні көрсетелер. Менде ғырырлық кестері қар вақытта да бар. Ол әсері қарата Такташтың зұрлығы, әл біздің Такташ бір қайсанда ашылмаған, аның қайсыдыр бір сетіндегіне біз болған біз, әл біздің Такташығыз келешекке бік нүк ашылыр деп көтемен. Рүстем әфенді, әйдегіз мен әшуші спектакльден жер ұлары трагедиясынан бір өзікте қарап ұзайған. Açlık. Bunda tüm. Toplağın yerine. Korkanış kanlı. Tütün. Ben iyi de. Niye de? Сарайда кімнердір сотланып күн көреді. Біз мұнда мәңгі зүлмәтті қолып қолы көз ешілер білен бір қабым ашқа мұңайып Мәңгі ғазапта, мехнәтте неге? Шынки сіз, құллар! Нәрсе? Құллар? Әй-әй-әй, сіз құллар!
Сіз рәхимсіздер қолында қан сығып ғымыр етесіз. Әузігіз мәғрур Құдайға бұйсынып. Ойнай ол, ойнай. Сізді ойнайсыз. Ол біне сізнің істен күлі. Жетмесе сізді қалдырып. Йыртқыш рәхимсіз хужалар иркіне. Құрметті достар, студиямыздың бүгінгі қонағы Туфан Миңнулин есімдегі Түбен Кама Татар Дәулет Драма Театрының бас режиссері, Татарстанның атқазаны сәнғатшылық үлсі һәм халық артисті Марсель Сәлімжанов есімдегі Дәулет премиясы лауреаты Рүстем Ғалиев. Рүстем әфенді, мен сіздің бірде буклетіңіз бар. Бұл сіздің ижатыны шағылдырған әйбер Яшайышым менің театр деген, мен хақында да сөйлесерміз. Мен бұл буклетте біз сізді көреміз, қайбір образларда өзіңізді де, нендейдір рөлдер басқарғаныңызды, мен мәселен ойнайсыз ма спектакльдерде, қатынасасыз ма өзіңіз? Әлесі ирек керек ме? Тура келе. Менің профессиям актер. Мен өзімнің жолбасымды бастадым актер болып, Минзәлә театрынан бастадым. Мен сахна әртісі болып, қаймандан соң оқырға кетіп, Марсель Кемиш курсында оқып бітіріп, мен Әлмәт театрында артист болып, һәм аннан соң Түбән Камаға театр ашырға келдім. Мен театр барлыққа кетірдік. Бек көп кіне образдар ойнарға тұры келді. Менің анда бірнеше матур ғына образым туды. Ол бақытта бек шыңды күшті комиссия үштейдір е театрлар бойынша. Хәр елні театрларыны орынларын белгілі бойынша аның башында Празат Есенбет тұрады. Мен шушы жылларыны лұшы рөл ғоды алдым бір жылыны. Шыңды спектакль Туфан Миңнулиннің Талбіресі именде Ғилфан образы үшін. Менің қар вақытта да ол бәйләнген, аннан сың мұнда Түбән Камаға келгеште қайсы бір образдарыны өзіме ойнарға тұры келді. Аннан сың тағым бір нәрсе бар. Қай бір вақытны, мені шынды вақытлар бар, тамашайшы келе зал тұлы актер ауырып кеткен ойнарға керек. Мені шын вақытта ұтқа таштанған көбік таштанасың, режиссер болғаш кейінесің, етесің, сөздерін тігісін мұсын білесің, өзінше шынды жеңіп шығасың. Бұ енді бір ұтқа таштанып, геройлық іштеген білен бір. Мені шынды орынларда мен өзім қатынашқаным бар. Бұл енді әр вақытта да өзімнің режиссер сәнғаты үстінде іштейм, қар бақытта да режиссерлік, актерлік сәнғаты үстінде. Алар икісі икей бір. Актер білен режиссер үшірі қызметті икісі икей бір. Алар жер білен күйгі арасы. Аны қар бақытта айтайда театр бұлға сенде икісі де бірдір кебік. Бірдір кебік. Лекен жоқ, режиссер сәнғаты білен актер сәнғаты арасында айырма бік зор, қам анда барып жетерлік тәтігіл. Ол бары тік сәхнедегіне құшылалар алар, сәхнедегіне барлыққа келелер, режиссер қам актер. Бірсі аның бар актер болып қала, екіншісі режиссер болып қала. Міне бұл екі кішінің бірге тән бәрілішуі енді кетіріп шығара спектакль. Спектакль туа қам яшап кете, яш бала көбі. Шақты қызықты шағыштырылар кетіресіз. Міне біз сіздің кинода да көрдік, бұл Биби Нұр киносында сіздің Ғабдуллажан образы, шақты ғана фажиғалі образы бетінде ол ауыры тұрған кіші. Әгер де міне яңадан шақырсалар кинода қатнашыр едігіз ме, қандай тәқдімдер болғалап тұрамын? Тәқдімдер бек көп болғалы. Мен Язғу Ажаған деген бір бек көп сериялы кинода түскен едім. Біздің бек ол зор данлықлы Язғу Ажаған, Мәхмет Хасанов әсері бойынша мен анда ойнаған едім Ғазині. Шынан сың енді мен бүгіп бұрын тартмаған еді анды әйбірлерге, шынки келіп іштерге керек қар бақытта да, бұнда қазандағылар әйір келі әдәрістеп кете. Әмінді бір бақытты шынды хәлде болған еді, шын Язғы Ажағанды түшірген бақытта, самолет кетем, ұл бақытта автобустар екігіне рейс жері, 90-шы жылларда, бүтін анда рейстар жоқ, самолетқа билет таптым қазір. Шынан сың ұтырам, аэропортта ертеңгі сағат неше, құрай кетіп ұтырам, Ескеткіш мотор ғүзәлік ішінде мен ойнайым өзімнің ғазиімні. Бір заман ұянып кеттім, сабар үшкан да кеткен, тұрмаған мені кеттім. Менің ғази шырайы түшті. Кішіні падайды дәсің бетмін әшырай. Шынды қайдар бұла. Шыннан жеріп үштемесі мен киноларға бір түшесім келмеді. Аннан сен енді мен Ленинград киностудиясы түшірерді кеш, мені неге шақырдылар.
теге нәрсе деп аталар. Бір заман режиссер айтты, мен афетин. Әйдәді, біз сені алабыз, все, шәсін кинола дейді. Мен енді үткен шәйдәм әтен бір қызықтық болыр деп, шушы кинода түштім. Мен кинода түшуде мақсат түбірейді. Ленинград киностудиясын ішіп кино түшірей, кәмен ашуыны көресі келген еді. Міне шушы әйбірні мен көріп шақ қаттым, кініне 20 секунд, 25 секунд кино түшірелер. Мен шушы әйбірні көріп, мен андағы, міне ішім киноның ішіп түшіргені, мен бірнеше мәртебе шуында көрдім. Рүстем әфенді, Бибинур киносындағы Ғабдуллажан образы үстінде шлю мезгілдерін еске алайық әлі. Міне ол қысқа ғана бетінде бек ұзын түгіл, ләкен шушында да ана фажиға әлиязмашы шақты тулы шағыла. Ну, мен енді анда дұрысын әйткен бақытта біз енді барабызда кіреміз, барабызда шумабыз. Тата артистар біз енді тегі кино үстінде шлеген артистар түгіл бет. Ну, шума қорамастан да бізде театралылық бар бет енді. Біз театр артистары бұғай, біз анда театр ойнаймыз. Бек ауыр кумашаулы тұрған әйбірлердің бірсі. Міне мұнда меня ин матур әйбірлердің бірсі болды, мен анда болуым, хәм шушы түшіріні көрі, хәм әлбәтті енді мен Аяз Гиләзевнің сәңгәтті әсәрләрі білән жанам. Мен қәр вақытта да біздің ин зұр прозаиқларының бірсі Аяз Гиләзев. Бұл алыштырғысыз, бұл келешектің біздің татар дүниясында кім ин күшті прозаиқ болып қалар десәрі де, мен бүгін қорқмыш айтайлам, ол біздің Аяз Гиләзевіміз. Шынки, әйті тітірендіргіш жазмышы. Тітірендіргіш әйті, аның яралары тұрында, ішаршын жүрі қарыр бір әсәрін ұқыған бақытта да, анда шәшілерін үлі атырып, бүтін дүнияң білен сілкен әсін. Бүтін татар дүниясын сілкет атырған әсәрлер ала. Міне мұнда да келіп келді шынды әйбір. Хәм нендейдір яхуд, я болмаса неміс қатыш режиссер бұ әйбірінің үштәргі алынған екен. Әм оланы бік матургына жеңіп тәшіпті өзінше. Әм тағым бір-бік зұр әйбір болды. Анда мен балалар білен көбіштәнім. Анда менің балаларым, ятим қалған балаларыны. Ол балалар тәрлі жерден келгенлер. Ол балалар білен үштәу бік ауыр. Ол балаларыны үштәту механизмға кірту ол балаларыны. Алар білен кел, мина қалды үштерге. Аларын жыратам да мен, жуатам да мен. Әлі бір малайын үзім тауып келді мен анда, тек кішкене малайын. Анда кішкене малай бар бейді анда. Анда балалар тауып келгенлер еді. Анда арасын, анда мен болыштым тағын, білесіз мі қойда, шынды анда бабайлар бар бейді анда, тек мәшіт салу үші бабаң бар. Аларын мамазыш мәшітінден, ене мен әшін қартлар табу бойынша. Ол өзі бір дүния болды мина, режиссер боларақ шынды. Типажлар табу, типажлар іздеу, режиссерға болышу. Міне шынды матурлықлар арқылы өттім мен. Ешуші балалар білен мен өзі ойнады. Ол малай бәлекегіне, ешуң қадергіне еді. Финанс министрі болан мен дейәдірі, кім болғандыр, шында барып қайтасы, шын малайының күресі кейде қазы, зұрылдыр енді қазы. Финанс министрі болса, еш тексіз пайдалы болыр. Әй, пайдалы болыр. Жынан да мен шақты қызықлы ебірлесі еледігіз, әйдегіз мен әшіл Биби Нур фильмінден, сіз қатнашқан бір үзікмеді қарап ұзық әлі, менің ойлауым шәбек көңілі бұр. Какие красивые, с рисунком. Папа, папа, эти носки Биби Нур апа всю ночь вязала. Я подглядывала, и я подглядывала. Нет, ты спала, а я не спал. Ну, спасибо, Биби Нур. Я эти носки завтра надену, когда в сельсовет пойдем, ладно? Папа, ты будешь жениться на Биби Нур? На Биби Нур? Если Биби Нур апа не передумает... Биби Нур, ты же не передумаешь, не передумаешь? Нет, ни за что не передумаю. Ура, ура! Папа, ты опять куришь? Тебе же доктор сказал, не курить. Вот, свадьбу с Биби Нур апа сыграем и совсем брошу. Папа, а чак-чак будет? Будет, а как же? На свадьбе без чак-чака? А у вас тут уже праздник. Заходите, как вы? Давайте. Ну-ка, марш отсюда. Они хорошие люди. Я готов. Здравствуйте. Скоро машина подойдет. Хорошо. О, боец, дай-ка пять, дай-ка пять, дай. Дай. О, ух, Габдулла, это ты научил, да? Спрашивает, чего он сказал? Надолго ли? А вот, бандитами расправимся и вернемся, да? А ты, Синан Калашвили, верно?
Чего, чего, чего? Ребенок спрашивает, дадут ли отцу саблю бандитов рубить. А, это как Буденному, да? Да, да. Эй! Да, держи. Ты зря. Держи. Вот. Сызутырыгыз, чайляр ищешься. Спрашивает, как насчет чаю? А, чаю. Чаю можно, да, чаю обязательно. Қызықлайынген мәгізішін сізге әрістем әфенді бігізір рәхмет. Әмейді барлық тамашашыларыны да Төбен Кама театрының гастролерін қорарға шақырып қалабыз. Әйемінде шынды ек. Әйбір мін, 13-інден біз гастролерімізді баштайбыз Камал театрында. Біз қар біргізіне кетіп қалабыз. Біздің қар бір спектаклі біз сіздің ішін қызықлы болыр деп ойлайбыз. Сіздің ішін біз аларыны әзірдейбіз. Хәм біз сізіні Камал театрында кетіп қалабыз. Рәхиметіңіз біздің спектакльлер бізге. Бигзор рахмет, умушлар сізге, сен сау башқа. Рахмет сізге де, бізді шақырғаныңыз үшін. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Төбен Кама Татар Дәулет Драма Театрының бас режиссері Рүстем әфенді Ғалиев болды. Оның білен сау болашамыз, бірге болайық, бірден болайық.